Ей, ёп, дігідік, Нурик, мына үй деген жаман тарлық қылып жатыр. Ема, асып кетті мына жақта, ё-моё. Е, не істейміз, бля? Білмеймін ғой, не сасып жатыр че-то іш. Сол ғой, сен ғой осырып тастайсың постоянно. Е, енді сен ғой, білмеймін, бірдеңе әйтеуір түнде торт әкеле бересің қайта қайта, осырмай не істейсің? Ой, көтінде сақтап отырсай соны. Немене, бәле, жіберіп тастай бересің. Е, не істейміз Қалай енді? Андай андай береді. Идея бар ма бірдеңе, не Желі істейміз? бар. Білмеймін, желі бардың жаны бар ма, сондай бірдеңе деді ғой. Е, менде бір идея бар ба, идея бар, короче. Қандай идея? Не істейміз? Білесің ба, мен бұрында Ютуб хаус соққан ғой. Аха. Соны давай соғайық қазір. Давай, давай, жақсы идея. Так, е, мына жер как раз теп тегіс жер екен ше. Мына жер, бүйтейік, мына жерді мэрдан сатып алайық. Қанша? Е, мына мэр жалмауыз төртін алып тастапты ғой. Қой, ей, төрт, е, иә, байқадым. Е, мэрға кіріп шығайық онда, кеттік, жүр. Жүр. Аш. Ей, че там, мэр, қалай жағдай? Е, короче, мэр, мына сандығында, ойбай, сандығын қарасай, немене, бәле, мынаның ішінде. Е, короче, мэр, ана жерде теп тегіс бір дәу жер бар екен, сол жерді сатып алуға келдік біз. Давай, сатып алайық. Сен қаншаға бересің соны? А, бір екі стак изумрудқа беремін, сатып аламын десеңдер, ала беріңдер смело. 2 стак изумруд дейді. Сенде қанша стак бар? Бір стак бар ма? Бір стак бар. Болды, ка, мен де бір стак тастаймын онда қазір. Бір, екі, үш, кеттік, тастадық. Е, міне, мэр, короче, 2 стак. Мэр, документін берсе бізге. Е, документ ана сандықтың ішінде, ала бер. Так, все, болды, сандықтың ішінде дейді. Сек, е, міне, алдым бумага. Е, бой, бумага деппін ғой, документін алдым. Кеттік. Е, сен ана жерден бастай бер былайынан салып, мен мынаны қазір сандыққа сағып келемін қазір. Мына документі бізге керек қой, бізге. Сандыққа бүйтіп сала салайын. Жақсы. Так, жабамыз есікті. Так, че там, қандай стилді соғамыз, қандай қылып соғамыз, қандай түс қыламыз, қандай идеяң бар? Идея деген жоқ енді. Идея В общем, жоқ. Стройкаға да жоқпын. Стройкаға жоқпын. Иә. Е, онда бүйтейік, не істейтінімізді айтайын ба? Істейміз. Салмай ақ қояйық, қайттық шәуілдірге. Короче, бүйтеміз. Қандай стилді соғамыз? Бүйтіп серый мен ақ бетонмен соғайық, серый, ақ бетон. Аха. Менде примерно мынандай бір ой бар ше. Так, былайынан соқсақ ше қазір, былайынан, осылайынан созамыз да мынаны былай. Е, жоқ, бізге бірінші несін салып алу керек? Үйдің алдын салып алу керек қой бізге. Алды әдемі болып тұрса болды емес пе бізге? Так, бізге Қалай қарап тұрады? Мынандай кварцевый блок керек маған. А, міне, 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 мынандай кварцевый блокты аламыз. И так, біздің мынаның ортасына, ой, мына сындырып тастай берді ғой мына. Так, мына жерде бізде, так, ё, кәдімгі кең жер екен ғой мынау. Е, базар жоқ, базар жоқ. Так, бүйтеміз, мына жерлерге қарай соғамыз. И есікті мынандай ақ бетонмен істейміз да, есіктің жанын, қабырғаларын осылай. Есікті мына жаққа соқпаймыз ба сәл? Осылай, так, қақа? Білмеймін ғой, жақын жерге соғайық та сәл. Жоқ, ой, мына Е, жерлерге. Былай қарап тұрамын. Мына жерлерге ма, мына жерлерге ма, гараж соғамыз ғой, гараж тұрады. А, а, мына жаққа қарап тұрамын, есік мына ауыл жаққа. Иә, ауыл жаққа қарап отырады. Ё-моё, күте тұршы, мынаны қалай істесек болады? Ё-моё, короче, достар, мінекей, біз осындай қылып. Енді ұнап тұр ма сіздерге, ұнамай тұр ма, өзіме негізі четкий болып тұр. Четкий, бір нубтарский, бір ютуберлер тұратын бір үй болып тұр негізі. Қараңыздар, қазір сыртынан тағы бір көрсетейін. Керемет Ютуб хаус зор болып тұр ғой, ема. Қазір сіздерге ау. Кіретіндер комментарийға жазыңдар бізге. Иә, кіретіндер комментария жазыңдар. Құдай үшін ше, 14-15 жастағылар жазсыншы. О, 2015-тер керек емес. Короче, достар, бізде мына жер, мінекей, ана кірген бойда осы жерден андай дәу андай нет коридор. Мына жерден кірдің, мына жерлерде кухня, мына жерге туалет соғамыз, мына жаққа кухня соғамыз. И бұл бұнымен бітпейді, достар, бұның екінші этажын соғатын боламыз. Біз енді Нури екеуміз ғана емес, басқа да ютуберлерді шақырамыз. Кіріңдер, анау мынау, кірмесеңдер, ұрып кетеміз деген сияқты. Все, мінекей, короче, осындай болып шығып жатыр біздің үй. Так, че там енді, Нурик, неден бастаймыз енді? Терезелердің бәрін қойып болдық, әдемі қылдық бәрін. Так, онда кеттік, бірінші коридорды, төбесін жасап тастайық па, төбесін? Ей, қазір керек емес төбесі. Я, ішін реттеп алайық, сосын төбесін андай сәнді қылып істейтін боламыз. Ішін былай істейік онда қазір. Так, Так. мына жерді ше, қарашы, мына жерде андай теледидар көретін жер қылуға болмайды екен, иә, болмай қалады екен ғой. Мына жаққа туалет соқсақ. Мына жерде. Так, біз жасалайық, тез кеттік, жасап тастайық енді тез тез. Не істеп жатыр ғой біз? Да, ана видео ұстап жатыр ма? Жоқ. Ұстап қалайық, тез тез жасап тастайық. Ал мінекей, достар, бізде деген YouTube хаус осындай болды сырты. Мынау Нурик. Так, енді барып ішін көрсетейін мен сіздерге. Хоппана, мінекей, өте мықты YouTube хаустың бірлі білі білі бірі. Так, короче, мына жерде теледидар, планшетімен бірге ливан, вообще ливан саған, диван мына жерде. Короче, и мына жақта осындай не еді аты, ковриктарды қойдық, мінекей. И мына жақта мынау Нуриктікі, мынау менікі, мына қызыл, қызылдағы менің ноутбугім, мынау Нуриктің ноутбугі. Бұл жерде превью, ана мынау, сондай мындай, анда мындай, қандай қандай дегендерді жасаймыз. И мына жақта осындайлар. Сразу кіре салып. Иә, міне. И бізде мына жақта туалет, кіресің, тыштың, душқа кірдің, ана тоқтаттың, киім жудың, қолыңды жудың, болды, бітті, шығасың. И мына жақта бізде кухня бар, кухня ема, кухня негізі әдемі болды, иә. Мен ғой енді, мен ғой, достар. Иә, барлығы Нурик істеген. Полный кухня мен істедім. Иә, барлығы Нурик істеген жоқ, бәрін өзім істеп шықтым. Мынау көтек, мына көті бақшы да, көті бақ шығып кете берді қайта қайта и болды, короче. Ал, достар, сіздермен бірге болған мен, Олжас, және менің қасымда Нурик. Қош, сау болыңыздар. Давайте, Давайте. ана келіп лайк басуды ұмытпаймыз, достар. Давай, давай, давай.